Ассалаумағалейкум достар, сендермен бірге мен Әлихан. Бүгін біз сіздермен бірге достар. Енді біз достар енді не істейміз? Бүгін біз тек қана бір локацияның лутымен тоқтыра алатын боламыз. Ол қандай локация десеңіздер, ол көк зона. Достар, енді бастаймыз. Так, в общем, бізге Бермуда картасы түсіпті. Енді біз көк зонаның қай жерде екенін біліп алайық. Обсерваторияда екен. Енді біз обсерваторияға метка қоя салайық. Енді үйтіп үйтіп енді жетуге тырысамыз. Енді жете алмайтын сияқтымыз. Енді не істейтін боламыз? Енді пока көре жатармыз енді. Енді жаймен кататуадағы катапультаны пайдаланайық. Енді парашютпен түсе берейік пока. Ой, бұл дыр-дыр деп дірілдеп түсіп жатыр ғой. Енді жерге түстік, жеттік. Енді баллон үстіне секіріп, пүту етіп, енді біз обсерваторияға қарай ұшайық. Деп көтеріп ұшып кетейік енді. Енді жеттік, бүйтіп бүйтіп енді обсерваторияға да енді жаймен. Міне АВМ патрондар жатыр екен, алмай қояйық. По-любому АВМ таба алмай кетіп тағы МК. Короче, үйтіп бүйтіп лутать еткен заттарымыз осы болды енді. XM8, Винчестер және ручная пушка, мына аптечка жатыр екен, алмай қояйық енді. Так. Челлендж бұзылып та басынан түсіріп жайымыз жоқ енді. Міне лутать еткен заттар, міне стопқа қойып көріп алыңыздар енді. А то басқа нәрсе лутать етіліп кетіп, тағы комментарийға жазып жүріп. Енді үйтіп бүйтіп ангарға да жеттік енді. Альваро жүгіре беріп, жүгіре беріп шаршады. Енді үйтіп жүргенше обсерваториядағы катапультаны пайдалансақ болатын еді енді прям. Айтамыз енді. Ана жерде аптечка жатыр екен, тимей ақ қояйын енді тағы үйтіп. Кеттік, мына жердегі заттарға көзімді бір қыздыртып қайтайын енді. Алмаймыз прям. Сонда да бір қыздыртып қайтайық ана жерде. Бұл жерде бір қызығатындай ештеңе жоқ екен. Міне екілдік шлем, енді үштік шлем. Мына қызығатын ештеңе жоқ бұл жерде прям. Ана жерден бір адам көрген сияқты болдым, енді жүре берсін тыныш. Бізде тимей ақ қояйық оған. Пока жүресін. Өмір сүрсін біраз. Бейшараны жастайынан өлтірмей ақ қояйық. Біреулер жастайынан өліп жатыр. Деп ба. Атсам өзің өліп қалып прям. Пин қуып, я шынымен де пин қуып өліп қалсам. Атой. Қайтадан түсіріп жібердім. Жай жоқ енді. Ананың үстіне не шықтым. Кішкене ауырып жатырмын десең. Ойын айтамын енді. Жаймен былай кете берейік. Ой, мынау. Ой, мынауың тағы секіре береді екен, мынауың қуады. Енді прям настройкаға үйрене алмай жатырмын, мына настройкаға. Үйтіп бүйтіп зорға ойнап жүрмін енді. Күшті настройка екен. Енді зона қай жерде екен енді көрейік. Ашылса карта. Бәсе. Марс электрик жақта екен енді. Сол жаққа қарай жаймен зыта берейік. Дәл үстіп кете берейік тіке боймен. Дәл үстіп үстіп. Қысқасы дәл үстіп кете берсек енді прям мынандай дәу-дәу тастар алдымнан, мынандай дәу-дәу тастар шығады екен. Не бұны неғып айтып жатырмын? Қоя тасташы мына. Міне алдымызда енді пальмалар шықты, енді әрі қарай теңіз болады деп ойдамын деп. Теңіз екенін біліп тұрып теңіз болады екен деп ойдамын деп неғып айтып. Короче, зонаның басталуына 5, 4, 3, 2, 1, 0 деп басталды. Енді жаймен кете берейік. Осылай енді секіріп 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 секіріп. О, жерде лашық көріп тұрмын енді. Ана бетінде де походу болу керек лашық. Сөйтіп адам жүр ма? Көрейікші. Я, адам, адам, адам. Качина талдың атына отырып алып. Атайық енді адамды. Дыр деп. Ей, басына кетпей жатыр оны. Ой, қасқа мынаның басына кетпей жатыр. Енді не істейміз? Енді не істейміз? Ана талдың атына барып отырайық. Ой, мынау. Анау жаға қарай шығып жатыр. Ой, мынау стенге қойдық қасқа. Стенканы қойыпты енді. О, жаға қарай шықты. Ой, мынау осындай. Өл, өл. Осындай кезде де пинг қуады екен. Ой, мына зона нағып келіп жатыр. Жаймен былай былай. Атты ма? Тимеді бірақ. 999. Енді өйтіп бүйтіп. Анау атқан кезде пинг ұстап қалды да енді. Сен басына даңқ етіп. Жаны зенде ғана. Бізде өтірік стен қойсақ, не істейтінін көрейік. Граната лақтырды ма? Ема. Былайына раш жасап жіберейік. Енді арғы бетінен барайық. Тимет. Былай. На, на. Деп өлтіріп тастап бұны да. На, на деп па. Енді стенге қойып патрон ала салайық. Битаны не үшін алып кетті, қоя бер. Пока жүре берейік битамен. Біраздан соң граната неғып алынып кетті. Гранатаны пайдаланбай қоямыз енді. Пока жүре берсін, пайдаланбаймыз ғой гранатаны енді. Не дегенмен. Үйтіп бүйтіп жете берейік. Жаймен зонаға қарай. Қазір зонаға кіріп алайық, одан кейін аптечка жеп алайық. Енді ұмытып кетіппіз ана жерде жеуді. Неше зона 14 секундта басталып кететін еді. Деп секундына шейін санап жатқансың ба? Ал енді біз осында пока отыра тұрайық. 3 аптечка кетті енді бағанағы. Ішіп алды ғой хпымды. Ішіп алды дейміз. Ішіп немен атты қызықтырмайды енді. Пока осыны жерде отырайық. Ой, мына теңіздің асты керемет екен. Не деген керемет теңіздің асты. Браво деп. Пока осы жерде отыра тұрайық. Келесі зона қай жерде екенін білу үшін енді атам адам да көрінбейді енді. Адам да көрініп жатқан жоқ енді. Зона тоқтады. Келесі зона таудың арғы бетінде. Зонаның басталуына 52-51 секунд қалды. Мгатта деген, мистер Гатта деген өліпті ол зонада. Енді ашық жерде ана жер. Мына жер біз ана зонаға қарай кете берейік. Ой, шетке қарай жүрші, адам атып келіп тағы адам. Стенге қойып үлгере алмайтын сияқтысың мына жерде. Мен пока үстіп кете берейік енді. Мынау сол жақтағы төбеге шығайық. Ар жағындағысы тау. Деп төбені тау деп атқансың ғой. Енді оң жақта адам көрдім. Тұр АПК ма не? Ана жақта біреу машинамен келді. Анау атты, ол стенге қойды. Мына стенге екеуі қойылып кеткен несі анау? Атайық енді. Енді ар жағында да адам бар екен достар енді. Біз соны күтіп алайық. Анан шайқасты бақылайық енді сол жерде. Өйтіп бүйтіп жағаласып кетпейік анан. Екеуінің атысына енді. Не болды, не болды? Біреу өлді. Ана жерде біреу бар. Енді біз лутать етіп жатқан шығар анау. Тез стенкасын сындырып тастайық. Ой, мынау прицел. Ой, мынау. Ал давай. Сындырып тастайық стенкасын. Мына стенкасы толған емес. Короче, анау өз стенка қойды, соның стенкасын жарайық. Мынау пәске қарай кетіп жатыр екен, бас дейді екен бірақ. Зонаға қарай жаймен деп. Ой, мынау керісінше бас демейді, маған раш жасаймын дейді ғой. Ой, бұл қасқа. Арт жағыңа бір қарасайшы. Раш жасам дейсің бе? Мына өзің стенканы жарған емес, давай. Ой, мынауың маған точно раш жасаймын дей ма? Басына 78 етті, ойнамаса кеттік. Ана раш етіп тастайық өзіміз ақ, бүйтіп уақыт созбай. Мә, мә. Ой, мынау зонада өлді. Маған килл болса дұрыс еді енді. Осымен видео осындай болды енді. Видео ұнаса арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз. Ал все, дайды.